Сәлем достар, бұл қарапайым математика, және сіздермен бірге мен, Мейірбек Жоламан. Бүгін біз номері 46-шы логикалық есепті шығарамыз. Құрметті достар, біз Мейірбек физика математика орталығы, Мейірбек.физмат.орталығы Instagram парақшасында әр жексенбі сайын орал уақыты бойынша сағат 14:00-де логикалық есептерді жариялаймыз. Және 8 сағат өткеннен кейін сағат 22:00-де логикалық есептің жеңімпаздарын анықтап, әр қайсына ақшалай сыйлығымызды үлестіреміз. Кезекті номері 46-шы логикалық есепті бірге шығарайық. Шахмат турнирінде әр қайсы бір-бірімен бір рет қана ойнады. Жеңімпаз бәрін жеңіп, басқалардың ұпайларын қосындысынан 7 есе аз ұпай жинады. Қатысушылар саны қанша болды? Есебімізді шығаруды бастаймыз. Бізде барлығы N қатысушы бар. Мына жерде әр қайсын жеке-жеке түсіндіріп өтейін. Не үшін мындай теңдеу құрастырдық? Мына жерде n-1 дегеніміз не? Мысалы, мен аламда барлығымен ойнап шығам да, мысалы. Барлығы n қатысушы болатын болса, мен жинайтын ұпайым n-1 болады. Себебі мен өз-өзіммен ойнамаймын, бірақ басқалармен бәрін ойнап шығам. Сол кезде мен n-1 ұпайды жинай аламын. n-1 деген сол. Келесі, мына жерде n көбейтілген n-1 бөлінген 2. Ол не деген сөз? Мысалы, мен аламда бәрімен ойнап шығам. Мысалы, келесі адам болуы мүмкін, ол да бәрімен ойнап шығады. Одан кейін қасында тұрған адам, ол бәрімен ойнап шығады. Сол кезде қараңыз, бізде мысалы деген n адам болатын болса, оны біз n-1-ге көбейтуіміз керек. Мысалы, 8 адам 7 адамның әрқайсымен ойнап шығады деген сияқты. 6 адам 5 адамның әрқайсымен ойнап шығады деген сияқты. Сондықтан да мысалы n көбейтілген n-1 деген сол. Мен әдейі санмен мысал көрсеттім. Енді оны әрқайсы бір-бірімен 2 рет ойнамайды. Тек қана әрқайсы бір-бірімен 1 рет ойнайды. Әр қайсы бір-бірімен бір рет ойнайды. Сондықтан да оны 2-ге бөлуіміз керек. Так, енді мына жерде қараңыздар. Мына n көбейген n-1 бөлінген 2 дегеніміз барлық партиялардың саны, барлық ойынның саны. Қанша ойын болатын болса, сонша ұпай болады. Мынау бізде деген барлық ұпайдың саны. Мынау бізде барлық ұпайдың саны. Біз барлық ұпайдың санынан жеңімпаздың ұпайын азайтуымыз керек. Себебі бізде деген мына қалғандардың ұпайы деген сөз бар мына жерде. Қалғандарының ұпайы деген сөз бар. Сол үшін біз барлық ұпайдан жеңімпаздың ұпайын азайттық. Міне, мына өрнек, мына теңдіктің оң жақ бөлігі бұл бізде қалған қатысушылардың жинаған ұпайы. Ал мына жерде n-1 дегеніміз ол тек қана жеңімпаздың ұпайы. Осы біздің есептің берілгенде мына қалғандардың ұпайы мен жеңімпаздың ұпайын бір-бірімен салыстырған. Былай деп айтқан. Міне, қалғандардың ұпайы олардың көп. Ал мына жеңімпаздың ұпайы аз. Және деген бұл бізде деген мына қалғандардың ұпайы 7 есе артық. Мына жерде 7 есе аз деп тұрғанда, мысалы, жеңімпаздың ұпайы басқаларына қарағанда 7 есе аз деп айтуға болады, немесе басқаларының ұпайы жеңімпазға қарағанда 7 есе артық деп айтуға болады. Екеуі бір мағына, бірақ осылай екі түрлі қылып айтуымызға болады. Енді қараңыздар, мына жақта ұпай көп, ал мына жақта ұпай аз. Екеуі теңесу үшін мен мына аз бөлігін 7-ге көбейтуім керек. Сол кезде теңдіктің екі жағы да бір-біріне тең болады. Енді қараңыздар, ең бастысы теңдеуімізді құрастырып алдық. Енді оны ортақ бөлімге келтіруіміз керек. Бізде бөлімдерінде 1, 2 және 1 деп тұр. Ортақ бөлімі 2-ге тең. Сондықтан да мен деген мына бөлімі 2 болу үшін мен оны 2-ге көбейтуім керек. Мына жерде өзі и такта 2, оған тиіспейміз. Ал мынаған біз 1-ді 2-ге көбейтуіміз керек. Енді бізде деген бөлімін бәрін бірдей қылып атын болсақ, бізге тек қана алымын ғана қарастыру ғана қалады. Біз не істейміз? 2-ні 7-ге көбейтеміз, 14, оны n-1-ге көбейтеміз. Одан кейін n-ді n-1-ге көбейтеміз, азайтылған 2 көбейтілген n-1. Енді бізге жақшаны ашу ғана қалды. 14-ті n-ға көбейтеміз, 14 n болады. 14-ті 1-ге көбейтеміз, 14 болады. Тең болады. n-ді n-ға көбейтеміз, n квадрат болады. Азайтылған n-ді 1-ге көбейтеміз, n болады. Сосын минус 2-ні n-ға көбейтеміз, минус 2n, минус 2-ні минус 1-ге көбейтеміз, плюс 2. Так, енді бізде деген теңдіктің мінекей сол жақ бөлігі бар және оң жақ бөлігі бар. Біздер мына оң жақ бөлігін бәрін сол жаққа көшіріп жібереміз. Сосын оң жағына тек қана 0-ді қалдырамыз. Тең болады 0 дейміз. Міне, бәрін келесі жаққа көшірдім. Сол кезде бір жақтан екінші жаққа көшкен кезде мына көшкендердің әрқайсын таңбасы ауысады. Мына n квадрат көшкен кезде минус n квадрат болады. Минус n көшетін болса плюс n болады. Минус 2n көшетін болса плюс 2n болады. Плюс 2 мына жаққа көшетін болса минус 2 болады. Так, енді біздер ұқсас қосылыстарды біріктіруіміз керек. Бізде минус n квадратқа басқа қосылыс жоқ, сондықтан тек қана соны жазып қоямыз. Так, 14n-ға
мына n-ді қосқанда 15 n болады, 15 n-ға 2 n қосқанда 17 n болады. Одан кейін минус 14, содан кейін минус 2 деген бар, ол бізде минус 16 болады. Міне, бізде деген квадраттық теңдеуге келтірілді. Енді біз квадраттық теңдеуді дискриминант, дискриминантын табамыз. Мінекей, мінекей, дискриминантын таптым өзінің формуласы бойынша. Бізде дискриминанты 2/25-ке тең болды. Одан кейін бізге енді нәрсе n1-ді n2-ні табу керек. 2 теңдеудің түбірін табуымыз керек. Формула бойынша, бұл дайын формула, осыған қоямыз. Сол кезде бізде теңдеудің бірінші шешімі ол 1-ге тең, ал теңдеудің екінші шешімі ол 16-ға тең. Қараңыздар, бізде деген теңдеуде 2 жауап шығып тұр. Ол 1 және 16. Біз 1 деп ала алмаймыз. Себебі деген 1 қатысушы деген болмайды ғой. Мына есепте 1 қатысушы деген жағдайды қарастыра алмаймыз. Демек, біз мына жерде 16 қатысушы болған деген сөз. 16 қатысушы болған. Сондықтан да бізде номер 46 есептің жауабы 16 қатысушы болған. Сіздермен бірге болған математиканы барынша оңай түсіндіруге тырысып жүрген ұстаздарыңыз Мейірбек Жоламан. Келесі кездескенше.